Футболдан келер жылы Бразилияда өтетін әлем чемпионатына қосымша іріктеу кезеңі аясында Украина өз алаңында Франция құрамасын қабылдап, 2-0 есебімен жеңіске жетті. Михаил Фоменко шәкірттері бірінші болып есеп ашты. Голдың авторы Роман Зазуля. Қонақтар ойын тәртібін бұзып, бас төреші белгілеген пенальтиді Андрей Ярмоленко сәтті орындады. Есеп 2-0. Жеңіс Украинада. Іріктеу кезеңі аясында тағы 3 кездесу өтті. Португалия өз алаңында Швецияны 1-0 есебімен қапы қалдырса, Грекия құрамасы Румынияны 3-1 есебімен ұтып, Бразилия жерінде өтетін үлкен тойға бір табан жақындады. Ал Исландия мен Хорватия арасында ойында есеп ашылмады. Қарымта кездесулер қараша айының 19-жұлдызында өтеді.